Шымкенттегі перзентханада 6 келелік сәби туылды. Алып сәби 10 мамырда таңғы сағат 7:30-да дүниеге келген. Батыр баланы 31 жастағы келіншек өмірге әкелген. Бөбек анасының 3-ші перзенті екен. Бір қызығы, білікті дәрігерлер алып сәбиді кесірттілігімен емес, анасын табиғи жолмен босандырып алған. Ерекше салмақпен туылған сәбиге ата-анасы Алпамыс деп есім берген. Мейрамның қарсаңында біздің нөмір 2-ші перзентханамызда 6 бала дүниеге келді десек болады, 6 айлығым салмақпен. Ота жолымен босанған жоқ, өз жолымен босанды. Ешқандай босану кезеңінде ешқандай асқынулар болған жоқ. Барлығы жақсы, қан кету болған жоқ. Баланың да, ананың да жағдайы бір қалыпты, жақсы. Босанудан кейінгі бөлімде жатыр. Қазір батыр бала да, оның анасы да өздерін жақсы сезінеді. Дәрігерлер оларды келер аптада үйге жібермек. Тек алып салмақпен туылған сәбиге ерекше күтім жасап, алдағы уақытта оның салмағын қадағалау қажет дейді мамандар.